құрметті оқушылар дүние тарих сабағын бастаймыз бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы англия мен қытай мемлекетінің хат алмасуынан империализм туралы не біле аламыз бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаты 18 сегізінші ғасыр он тоғызыншы ғасырдың ортасындағы халықаралық қатынастардағы өзгерістерді сипаттау берілген оқиғаны қалай сипаттауға болады құрметті оқушылар суретке қарап отырып өз ойларыңызды тұжырымдап нақтылап жауап жазып жіберіңіздер осы тұста барлығымыз талқылау жұмысын жүргізіп өтейік нақты суретте берілген екі мемлекетті бүгінгі тақырыбымызға сай көруге болады ол сол жағындағы қытай мемлекеті оң жағындағы англия мемлекеті екеуінің арасында не жүргізіліп отыр иә дұрыс айтасыңдар хат алмасу жүргізіліп жатыр осы тұста сіздермен бірге империализм дегеніміз не соған тоқталып өтейік империализм ұғымы ұлы державаларға яғни басқа елдерді отарлауды өзіне қосып алу мен шекарасын үлкейту империализм болып табылады империализмнің басшысы император империализм 1869-1907 жылдарда ресейдің және оның отарындағы бар мемлекеттердің стратегиясы болып есептелінеді біз бүгін қытай мен англияның хат алмасу туралы қарастыра отырып империализм 19-шы ғасырдың 20-шы ғасырдың басына дейін өмір сүргенін біле ала отырмыз енді балалар келесі мына мәліметке көңіл аударайық он тоғызыншы ғасырдың басында англия экономикасы дамыған мемлекет болды 1811 мың сегіз жүз он бірінші жылы англияда сауда мен кәсіпорындарда халықтың қырық пайызы жұмыс істеді еңбекшілердің жағдайы өте ауыр болды өздерінің бақытсыздығын машинадан көрген жұмысшылар машиналарды қирата бастады бұл қозғалыс машинаны бірінші болып қиратқан жұмысшы луданың атымен лудашылар қозғалыс деп аталды удашылар қозғалысы 1811-1812 жылдары кейін өріс алған болатын келесі тапсырмаларға көшейік дәптерлеріңізге үш сұрақ құрастырыңыздар екі директі, бір концептуалды алма кезек ролге еніп бір бірімізбен сұқпат жүргіземіз whatsapp желісі арқылы келесі екінші тапсырмаға көңіл аударатын болсақ ой талқы әрбір британдық өтінішке императордың реакциясын талқылаңыздар яғни мысал ретінде бірінші өтініште оның реакциясы қандай болды тағы басқа ойларыңызды жазасыздар ал 1793 мың жеті мықты ағылшын елі қытайда неліктен өз билігін нығайта алмады деген сұрақтарға жауап береміз келесі ә, сұрақтарды нақтылап ә, дұрыс орындау үшін дескрипторға көңіл аударамыз екі деректі бір концептуалды сұрақты құрастырады оқиғаға қатысқан кейіпкерлермен сұхбат жүргізеді 1793 жылы әлеуетті мықты ағылшын еді қытайда неліктен өз билігін нығайта алмады деген сұрақтарға жауап береміз сабақты қорытындылау 18 сегізінші он ғасырдың ортасындағы англия мен қытай арасындағы халықаралық қатынастарда қандай өзгерістер орын алды екі сөйлеммен ой түйіндеп жіберейік бүгінгі сабағымызды қорытындылап енді сабағымыз сонда рефлексия сұрақтарына көңіл аударыңыздар қандай дағдыларыңды дамыттың қандай білім алдың қандай қиыншылықтар туындады ұсыныстарың қандай осы сұрақтарға жауап беріп дәптерлеріңізге жазып бізге жіберіңіздер сіздердің жауаптарыңыз бізге өте маңызды